Жазушы, драматург Смағұл Елубай бүгін кезектен тыс президент сайлауында дауыс берді. Ол саяси науқанға қатысу мемлекетіміз үшін тарихи таңдау жасау әр азаматтың парызы деді. Дауыс бермеген болсақ, ондай жағдайда біз сайланған президенттен оның президенттік борышын өтеп жатқаны туралы немесе өтемей жатқаны туралы құқымыздан айрылған болар едік, егер сайлауға дауыс бермеген болсақ. Сондықтан да азаматтарды бүгін біз тарихи таңдау жасауға шақырамыз. Ал ел болашағы сізбен бізге тікелей байланысты деген Қазақстанның халық әртісі Досхан Жолжақсынов алғашқылардың бірі болып сайлауға қатысты. Актер ел болашағын айқындайтын маңызды күнде әрқайсымыздың саяси науқанға баруымыз керек деді. Ата-бабамыздың аманатын арқалаған еліміз келешек ұрпақтың арман мүддесіне жауапты еліміз. Сондықтан келіп өз тұлғаларыңызды таңдаңыздар, дауыс беріңіздер.